Суицид мәселесі қазіргі таңда өзекті мәселелердің біріне айналды. Статистика бойынша бұл көрсеткіш жылдан жылға өсуде. Бұл құбылысты нақты белгілі себептері толық анықталмаған. Яғни бір адамның өмірмен қоштасуға апарған себеп басқа адамда суицид түгілі депрессияға да апармайды. Бұл жерде бәрі жеке тұлғаның күш қайратына, өмірге деген құштарлығына және кризисті эмоционалды жағдайының деңгейіне байланысты. Қоғамда қауіпті тақырыптардың бірі болған суицид ол тек бір-екі саланың мәселесі емес, бұл жерде көптеген салалар жауапта. Тек толықтай өзара ықпалдастықпен бұл мәселені шешуге болады, дейді мамандар. Облыстық деңгейде жүргізіліп жатқан жұмыстар аз емес, негізгі мақсат ол суицидтің алдын алу шаралары. Ауыспалы кезінде жасөспірімдердің мінез құлқында өзгерістер болады ма деген кезде олар міндетті түрде болады. Бірақ ол қазір сауалнама арқылы білінбесе, ол алдағы бір 10 күнде немесе 5 күнде болады деген сияқты өзгерістер ол міндетті түрде болады. Себебі бірінші сауалнаманы алған кезде де біз бүгінгі қолданыстағы нормативтік құжаттарға сүйенетін болсақ, ол міндетті түрде біз әр сауалнама сайын ата-ананың келісімін алуымыз керек болады. Ата-ана келісім бермесе, біз баладан сауалнаманы жазбаша түрде алуға құқығымыз жоқ. Сондықтан да тек қана ол бұл мектептің психологиялық диагностика жұмысына байланысты емес, жалпы денсаулыққа байланысты да біз диагностикадан өткізетін болсақ, мысалға зиянды заттарды бала пайдаланады ма жоқ па деген сұраққа жауап беру үшін де біз ата-ананың келісімін алуымыз керек. Тура солай екпе алу үшін де ата-ана баласына рұқсат беру керек. Ата-ананың рұқсатынсыз біз балаға байланысты, баланың жеке басына байланысты ештеңке жасауға құқығымыз жоқ. Бүгінде жер бетінде белең алған бұл дерттің алдын алу бойынша тұрақты шаралар жасалып тұрады. Мәселен, білім беру орындарында бекітілген жоспар бойынша дәрістер, семинарлар өткізіледі. Сонымен қатар маскүнемдік, темекі шегуге, жүйке жүйесіне әсер ететін белсенді заттар тұтынуға қарсы дәрістер оқытылады. Мағжан Орынбасар, Азамат Бескенов, Шетчет Ньюс.